аманат фракциясының атынан біршама мәселелерге тоқталып кетуді жөн көріп отырмыз сыртқы саясаттағы санкциялардың күшеюі әлемдегі инфляцияның тұрақтамауы біздің де экономикамызға кері әсерін тигізуде соның салдарынан дәстүрлі логистикалық байланыс үзіліп әлеуметтік маңызы бар тауарлар бағасы бұрын соңды болмағандай қымбаттады қазірде үкімет тарапынан жылдан жылға мемлекеттік қарызды өтеу шығыны артып барады ұлттық қордан бөлінетін трансферт азаймай тұр бюджетті тиімді игеру мен оңтайлы нәтижеге қол жеткізу проблемасын оған қоса алыңыз сонымен қатар 2022 жылдың қорытындысы бойынша инфляция деңгейі 21 бір проценттен асты осыған байланысты халық тапқан таянғанының жартысынан көбісін азық түлікке жұмсауға мәжбүр болып отыр бізді осы орнаған жағдайдың өзгермей отырғандағы алаңдатады жұрттың ай сайын жұмсайтын қаржысының тең жартысынан көбі азық түлік алуға кетеді үкіметтің әрекеті жеткіліксіз болып отыр осы тұста оған қоса халықтың несие алу деңгейі де өте жоғары мысалы 2022 жыл тұтынушылық несие отыз процентке яғни он те 2 триллион теңгеге дейін өсті бұл бюджетке түсетін салықтық түсімдермен шамалас қаражат яғни аталған көрсеткіш халықтың төлем қабілетінің төмендеуінің белгісі яки бір қарызды екінші қарызбен жамап жүрген халықпыз бұл бір екіншіден үш жылдық бюджет қағаз бетінде қалғаны бәрімізге түсінікті оны қалыптастыруға көп уақыт кетеді оны орындау барысында тек алғашқы базалық жылғана ғана нақтыланып түзетіледі кейінгі жылдардың бетінде ашып қарамаймыз соның салдарынан бұрын қолдау тапқан жобалар жаңа бюджетті бекіту барысында мүлдем көрініс таппай аяқсыз қалған нысандарда пайда болады сондай ақ еліміз бойынша нақты қаржыландыруы шешілмеген алдағы үш жылда шешімін таппай анық тек мөр басылған миллиардтаған ақшаны жобалау сметалық құжаттармен игеріліп отыр қағаз бетінде жобаның есебі бар бірақ құрылысқа қарсы жоқ қоғамда өмір сүреміз үшіншіден жұмыссыздық мәселесінде ерекше атап өткім келеді бұл көрсеткіш кейінгі 5 жылда бес пайыз шамасында сақталып отыр оған ешкімнің сенбейтіні де анық алайда тәуелсіз сарапшылардың бағалауы бойынша қазақстандағы жұмыссыздықтың шынайы деңгейі 10 пайыздан кем емес бұл кемі 900 жүз мың адам деген сөз яки екі есеге көп жұмыссыздықпен күресу үшін бюджеттен жылына кемі 100 миллиард теңге бөлінеді қаржы игеріледі бірақ нәтиже шамалы төртіншіден республикалық бюджеттің тек 49% ғана нақты табыс пен тұрақты қаражатпен қамтамасыз етілген қалғаны қарыз бен ұлттық қордың қаражаты бұл қауіпті көрсеткіш сондай ақ мемлекет басшысының республикалық бюджет ұлттық қордың қаражатын пайдалануға негізделмеуі өте істеген тапсырмасына қарамастан 2021 жыл 4,5 триллион 2022 жыл 4,6 триллион теңгеден астам қаражат жұмсалды бүгінде республикалық бюджеттің 28 қордың қаражатынан жабылып отыр бұл бюджеттің үштен бір бөлігі оған қоса ұлттық қордың активтері 56 миллиард ақш долларынан аса ал мемлекеттің қарызы қарызы 54 миллиард бұл сомаға квази мемлекеттік сектордың тағы 42 миллиард доллар қарызын қосуға болады ал үкіметтің қарызын өтеу мен оның қызметіне жыл сайын шамамен 7 миллиард ақшы долларын жұмсаймыз біз әлі де қарызға өмір сүріп келеміз біле білсеңіздер келер жылдан бастап ұлттық қордан балалардың есепшоттарына нақты инвестициялық табыс жинақталады бұл мемлекет басшының тікелей әрі нақты тапсырмасы яғни қор мүмкіндіктерін қазіргідей біз қолдана алмаймыз осыны ескеру қажет бесіншіден республикалық бюджеттен квазимемлекеттік секторды қаржыландыру көлемі 2021 мың жиырма бірінші жылмен салыстырғанда қырық екі пайызға өсіп сегіз жүз миллиард теңгеге өскен мемлекеттің сектордың барлық субъектілері таза кіріс сомасынан республикалық бюджетке дивидендтер аударымының жетпіс процент мөлшерін қамтамасыз ету жөніндегі мемлекет басшысының нақты тапсырмасы тағы орындалмай отыр ондаған жыл бойы жалғасып келе жатқан мемлекеттік қолдау нәтиже беруі керек деп есептейміз Квази мемлекеттік секторда қарыздық жүктеме өсуде ал дивидендтер республикалық бюджет кірістерінің шамалы бөлігін құрайды басқарушы холдингтердің қызметі ашық емес олардың ашық есеп алу олардан өте қиын бюджетті игеруде негізгі мәселе жұмыстың сапалы орындалмауында бұл әсіресе бюджет қаржысын игеру өсінде қатты байқалады көрсеткіштер жұмыстың сапалы орындалып нәтиже қол жеткізуінде емес ал тапсырманы дергезінде бақылаудан алуға баса мән берінетінде көрінеді құрметті депутаттар бұл ұсыныстардың барлығы аманат фракциясы осы сөз басында бюджеттің орындалуына байланысты проблемаларға нақты назар аударды дегенмен үкімет тарапынан атқарылған біраз жұмыстың бар екені анық әлемдік жағдайдың күрделене түсуіне қарамастан еліміздің экономикалық санкцияларға түспей керісінше сыртқы сауда қарым қатынастың едәуір артқаны байқалады 2022 мың жиырма екінші жылдың қорытындысы бойынша сыртқы сауда айналымы ең жоғарғы деңгейге жетіп 134 миллиард долларды құрады ал ұлттық экономикамыз үште үш пайызға өсіп инвестиция көлемі шамамен 8 процентке ұлғайды республикалық бюджетке түсетін түсімдер өткен жылмен салыстырғанда 24 пайызға ұлғайып толық көлемде орындалды халық алдындағы әлеуметтік міндеттемелер толық көлемде орындалып уақытылы пенсия әлеуметтік жәрдемақылар төленіп келеді бұл жеретте біздің басқа да көршілес мемлекеттермен салыстырғанда оқ бозы ойық алда тұрған қазақстанның бәрімізге белгілі әрине мәселе жетерлік жария етілген көптеген міндеттемелер әлі де баяу іске асып келеді оны да мойындауымыз қажет сондықтан үкімет бұрынғы жұмыс тәртібін түбірімен жою қажет деп біз есептейміз осы орайда негізгі мақсат бюджет қаражатын игеру емес ал нақты нәтижеге қол жеткізуді басты индикатор ретінде қарастыру керек деп есептейміз сондықтан бізге жан жақты ойластырылған әлі теңгерімді бюджет саясаты керек жоғарыда айтылғандарға сүйене отырып аманат партиясының фракциясы үкіметтің 2022 жылғы республикалық бюджетін атқарыл туралы есебін аталған ұсыныстық нақты ескертулермен бекітуге болады деп есептейді